Сәлеметсіздер ме менің қымбатты көрермендерім. Бүгін сіздерге мен мынандай құлпынайдың науқаны келе жатыр. Сондықтан сол құлпынайдың науқанында жасап жүрсін, балаларыңызға жасап беріңіздер деген оймен мынандай шоколадтағы құлпынай деген рецепт бойынша тәттілік жасадық. Көріңіздер, қазір сіздермен біз осыны жасап көрейік. Бұл керемет тәттілікті дайындау үшін бізге керек заттар. Біріншіден құлпынай керек. Құлпынайдың науқаны жақындап қалды, жасасаңыздар да болады. Содан кейін мынау қара ақ шоколад керек. Содан кейін қара ақ шоколадты күшінде күзіп қойдық. Мынау кокостың ұнтағын да қойдық. Енді мына таяқшалар да керек болады. Қазір мына қара шоколад пен ақ шоколадты ерітіп келуіміз керек. Міне құрылғының көмегімен қайнап тұрған судың үстіне ыдысқа қойдық. Мына қара шоколад та еріп отыр. Мынау ағы да ерейін деп отыр. Міне қара шоколадты да ақ шоколадты да ерітіп келдік. Қазір мынау құлпынайымыз тоңазытқышта тұрып әдемі болып қатып тұр. Сол қатып тұру керек екен негізі. Сосын әдемі болып жабыса береді екен. Былай орналастыра беріңіз. Қазір мұны әдемілеп көрнектеуіміз керек. Өрнектеуіміз керек. Міне қара шоколадқа малып алыңыз. Бұл тез қатып қалады қара шоколад. Шоколад деген тез қатып қалады, сол қатып қалғанын күтіп әдемілеп балаларыңызды қуантасыз. Мына құлпынайларды шоколадқа малып қойдық, сәл кепсін. Қазір мұздатқышқа қою керек, содан кейін көркемдейміз. Міне ақ шоколадпен көргендеп жатырмыз. Міне қараңыз қандай әдемі болып шықты. Міне мынандай гүлдеге букетті қояйық дедік. Қараңыз қатқан шоколадтағы құлпынайларыңыздың бәрін үстіп қоюыңызға болады. Міне біртіндеп қойып жатырмыз. Көрдіңіз ба? Ақ шоколадпен мына кокос ұнтағымен бәрімен көркемдедік. Әдемі қылып міне өстіп жасап көріңіздер. Құлпынайдың сезонында, құлпынайдың науқанында керемет балапандарыңыз, балаларыңыз жан жақтан іздеп жүрмейді. Шоколадтағы құлпынайды, шоколадтағы құлпынайды міне қараңыз өстіп жасап жүріңізге болады. Менің осы әдісім ұнаса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, кем кетігін айтыңыздар. Менің каналыма кіріп сондай әдемі комментарий жазып жүргендеріңізге мың алғыс. Мен сіздерді жақсы көремін. Астарыңыз дәмді болсын.